Елдегі тұрғын үй коммуналдық шаруашылықтың қызмет ақысы жыл санап арта түскенмен сапасы мүлдем көңіл көншітпейді. Сондықтан елбасы жолдауында осы саланы жаңартып, инвестиция тарту жөніндегі бастама орынды. Бұл туралы парламент мәжілісінің депутаты Владислав Косарев брифинг барысында мәлімдеді. Сонымен қатар президент жылу және сумен қамту жүйесін дамытуға бюджеттен жыл сайын қосымша 100 миллиард теңге бөлуді тапсырған болатын. Бұған қоса көрсеткен халықты коммунистердің пікірінше коммуналдық қызметтер арқасында пайда табуға жол бермеу тиіс. Болашақтың бір біздің партияның бірнеше рет айтып жүрген мәселесі, ол үкімет осы инфрақұрылымдарды, оның ішіндегі үйдегі жеткізетін құбырларды, су, жылу құбырларының барлығын өз міндетіне алып, соны қайтадан қалпына келтіріп, немесе жаңадан құрылыс салу арқылы соны халыққа жеткізу болатын. Сонда ғана тарифтің көтерілуін бір мезет біз шешетін алатындығын айтып отырмыз. Міне осы жолдауда осы біздің айтылған сөзіміз өз шешімін тапты деп айтуға болады.